Қазақтың салт-дәстүрі мен ырым-тыйымдарының шығуына себеп болған аңыздар мен қисса дастандар жетерлік. Соның бірі тұсаукесер дәстүрінің пайда болуы жайында. Тәңірі Тағала әбілет пен тәбілет деген екі мақұлықты жаратып жер бетіне жібереді. Олар өте ажарлы, сұлу болған екен. Бір-бірін ұнатып қалады. Жаббархақ екеуіне некелерің қиылмай, бір-біріңе қосылмаңдар деп ескертеді. Бір күні екеуі шыдай алмай, бір-біріне қосылып қояды. Дүниедегі ең алғашқы зинақорлық осыдан басталыпты. Діни аңыздарда қиямет қайымда зинақор адамдар әбілет пен тәбілеттің қауымында тіріледі екен деседі. Некесіз қатынастан дүниеге әбіліс келеді. Адам ата мен хауананы жер бетіне жіберер кезде Тәңірі оларға да ескертіп, некелерің қиылмай қосылмаңдар дейді. Адам ата мен хауана мақұл деп уәде береді. Тәңірі Жебірейілге: «Адам мен хауаның аяғын тұсаула. Жерге табаны тиген соң сауларын кес, әбілістің азғыруына еріп, тура жолдан таймасын» дейді. Жебірейіл олардың аяқтарын көк шөппен байлаған екен. Жерге түскен соң сауларын кеседі, некелерін қияды. Кейін бұл оқиға дәстүрге айналады. Содан бастап, жаңа туған баланың табаны жерге тиер кезде тұсауын кесіп, күрмеуін шешеді екен. Баламыз алғаш қара жерге қадам басты, тура жолдан таймасын деп ырымдайды. Тұсауы кесілмеген сәбидің иманы әлсіз болады дегенде түсінік бар.